сәлем достар қалдарыңыз қалай ә, бұл jаvаның екінші сабағы decision-making. яғни if else деген функцияларды бүгін сабақта өтеміз Decision-making деген не ол үшін өмірдегі дейді бір шешім мен салыстыруға болады мысалы программа тілінде де біз true немесе false яғни дұрыс немесе дұрыс емес аударуға болады ә, сол арқылы мысалы бір шарт қойылады условия, немесе ағылшынша condition деп аталады егер condition true болса онда астында блок код орындалады егер фолс болса келесі блокқа өтеді немесе ешқандай блокқа өтпейді деген сияқты келтіруге болады және сендерде бір сұрақ туындауы мүмкін түсіндірме қазақ тілінде болса неге біздің лекцияларымыз ағылшын тілінде джава ағылшын тілінде жазылғандықтан қазірден бастап біз ағылшын сөздерін үйрену бастауымыз керек кейбір мындай дейді ғой ключевые слова ағылшынша айтыл солай жатталса кейін ары қарай түсіну оңайырақ болады оны ә, түсіндірмесінде енді период жасауға тырысамыз бірақ сонда да ақылша жалғастырамыз деп ойлаймыз Java selection statements яғни ә, бүгінгі өтетін ифтің үш түрі болады жай ғана If if дегеннің ә, аудармасы егерде деген сөз немесе если деген сөз If else, егер ә, одан бөлек если иначе Else if бар одан кейін else if бар және else бар осынай үш түрлі блокпен ифті жазуға болады осы үш түрлі блокты ә, қазіргі мысалдармен өтіп шығамыз мысалы бірінші мысалымызды қарайтын болсақ ә, мұнда ин бірінші мысал қарайтын болсақ Int тест бізде беске тең және мұнда if деген функция жазылады ифтің ішінде мұнда condition жазылады яғни условие деп айтуға болады немесе шарт деуге болады тестіміз кіші болса оннан яғни кәдімгі математикалық мынандай салыстырмалы операцияларды қолданады тест бізде бестен ә, кіші ма кіші емес па бізде бестен ә, кіші яғни мынандай код орындалады да бұл жерде expression is true дейді яғни мынау ә, condition true болып есептеледі келесі мысалға қарайтын болса тест беске тең тест бестен бес үлкен ба дейді тест бестен үлкен емес яғни false болады expression is false деген ол үшін мына ә, код бізде false болады да және мына кодқа бізде кірмейді кірмегеннен кейін былай сыртына шығып кетеді яғни тест егер ифтің ішіндегі жазылған Ә, біздің шартымыз true болса онда ішіне е мына фигурный скобканың ішіне кіріп мына кодты орындайды фолс болса бұл фигурны скобканың ішіне код орнына кірмейді де ары қарай шығып кетеді яғни мұндағы код орындалмайды бұл ифтің жазудың бірінші түрі ә, енді мындағы ә, математикалық операциялардың түрлерін өтейік мында біздің ә, біздің иксымыз немесе берілген екі вараблда бір біріне тең тең емес екенін салыстыру үшін екі теңдік белгісі қолданады бір теңдік белгісі қолданса ол кезде мысалы x тең бес десек x қа бес теңеседі ал екі теңдік белгісі теңесі болса онда x пен y бір біріне тең бі, тең емес пе соны салыстырып жатыр енді тең емес дегенді салыстыру үшін бір теңдік белгісінің орнына леп белгісі қойылады да екінші тең белгісі қойылады сол x is not equal to y дейді то есть x y ға тең емес па деп салыстырады егер тең емес болса бізде True болады егер бір біріне тең болып қалса False болады және басқа да үлкен кіш кіші үлкен немесе тең кіші немесе тең деген мынандай операторларды қолдануға болады мында үлкен немесе тең деген болады Енді мысалдарға көрейік. Мысалы, бізде int x 16-ға тең, int y 10-ға тең. int деген бізде не саңға жауап береді, иә. Енді ек, бір if-та шарт жазған. Егер x-іміз тең-тең болса 16-ға, яғни біздің x 16-ға тең бе, тең емес бе, соны салыстырып жатыр. Тең болса, ә, біздің x 16-ға тең, яғни мына экспрешн бізде не болады? True болады. Онда мына блокқа кіреді де x is 16") деген ә, жазуды шығарады. Келесі мысалды керек Y not equal to 11. То есть Y 11-ге тең емес па деп тексеріп отыр. Біздің Y-ымыз 10-ға тең. Яғни Y, y 11-ге тең емес. Значит, мынау да не бұл, true болады? True болады. True болса, онда система print line Y is not 11 деген, яғни Y бізде 11-ге тең емес деген мындай ә, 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 жазу шығады. If та осылай жазылады, яғни. Келесі мысалды көрейік. Мысалы, ұм, X бізде 16-ға тең y бізде 10-ға тең енді салыстырамыз x, y дан үлкен ба мұнда 16, мұнда 10, үлкен иә сол кезде x is bigger than y дейді енді осының представлениесы яғни бұл нәжі алдыңғы слайдта біз тек ифті ғана жазған едік келесі слайдта бізде if және else деген слайд болады а, мұнда бізде now expression true болғаннан кейін x is bigger than y деген сөз шығады бұл қалай болады мынандай представлениемен көрсек болады бастапқыда мынандай старт деген бізді проект мына жерден старт болады кейін мынандай бір ә, шарт болады ағылшынша condition дейді condition егер true болса ә, ішіне кіріп мына блок орындалады False болса келесі блок орындалады яғни ә, мындағы true болса мына бірінші блок орындалады егер біз иxтің орнына тоғыз ә, немесе сегіз деп оннан кіші сан жазсақ мынау condition folse болады ғой сол кезде бізге ifқа лс ифтан кейін элсқа кіреді да out print line y is bigger than x деген ә, жазу орындалады else мына жерде фигурный скобка қалып кетті оны енді жазу керек келесі мысалды көрейік мысалы бізде number деген вариаблымыз бірге тең егер number деген бірге тең болса онда line one деген сөз шығады а, келесі мысалда бізде if else бар одан кейін ортасында else if деген бар егер де егерде басқа түрі деген сияқты если иначе если иначе деген ә, период тауға болады лси дегенді егер біздің мынамырымыз бірге тең болса one шығады егер мынамір екіге тең болса to шығады қараңдар бір біреулік теңдік белгісі бойыған кезде мынабырымызды да бірге теңестіреді ал егер екі теңдік белгісі қойылған кезде онда салыстырады мынабыр бірге тең ба тең емес па тру болса мында кіреді екіге тең болса мында кіреді үшке тең болса мында кіреді осы жерде айтылатын нәрсе бір осындай блокта Ә, бір ғана if жазылады иф деген сөзбен мынандай фигурный скобкалар қойылады да көп деген мында блок ө, код жазылады одан кейін бір ғана else жазылады ең соңында егерде мына әр условияға кіріп шықпаса соңында else деген орындалады инвалид number деген сияқты ә, және де ортасында шексіз яғни бесконечно else иф жаза беруге болады if те басқа условия, келесі л басқа да условия и бүкіл условияны осылай жазып кете берсеңдер болады бірақ бір общий блокты алатын болсаңда бір if жазылады бір ғана элs жазылады мысалы мында қазір біз namberдің орнына жеті деген санды қойсақ қай блокқа кіреді мысалы жеті бірге тең емес мұнда кірмейді екіге тең емес мұнда кірмейді үшке кірмейді төртке кірмейді яғни элсқа барады да инвалид number дегенге кіреді келесі мысал келесі мысалда мысалы бізде чар берілген чар деген ол тек қана әріпке қолданылады дедік және номер 25 деген егер біздің әріпіміз тең тең болса үлкен аға немесе әріпіміз тең тең болса кішкентай аға болса онда systema деген сөз шығарамыз енді мұнда бізде ә, комплекс условие деген нәрсе бар комплекс условия деген нәрсе ә, мына бірінші ә, шарт немесе екінші шарт true болу керек бірінші шарт орындалса екінші шартты тексермей чарактор деген н ішінде блокқы көрсетеді бұл немесе деген сөз немесе бірінші шарт тұру болу керек немесе екінші шарт тұру керек бұның екінші түрінде және деген болады мынау and және мынау or немесе деген сөз яғни бірінші әріп аға тең болу керек және number бізде 26 алтыға тең болу керек бірінші ифта бізде чарактор а деген шығады өйткені мұнда үлкен аға тең болып тұр ол кішкентай аға тең болуды маңызды емес өйткені біреуі ғана тұру болса болды екіншісінде number is not 25 деген шығады қой есть ә, бірінші мұнда тrуe болмайды не үшін өйткені біздің амыз әріпіміз аға тең болғанымен намберімыз жиырма беске тең жиырма алтыға тең емес яғни мына жерде фолс болғаннан кейін общий бұл if не болады бізде фолс болады фолс болғаннан кейін сystемal дегенге кірмейді элсқа кіреді да мұнда number is not 25 деген ә, сөзді шығарады түсінікті ғой мынау немесе мынау және, және деген сөз және дегендегі бүкіл блоктар бізде шындық тру болса ғана орындалады ал мұнда екеуінің біреуі орындалса кіре береді бұл уже кішкене күрделілеу ифтің жазу түрлері келесі мысалда мысалы ифтің одан да күрделі түрін өтеміз мысалы бізде маркс деген бағаның бір интедже берілген алпыс деп маркс егер елуден кіші болса бізде фейл шығады егер маркс үлкен немесе тең елу және маркс алпыс болса яғни елу мен алпыстың арасы болса болса д грейд деген шығады алпыс жетпіс болса с грейд шығады жетпіс сексен болса б 80 жүз болса а шығады егерде жүзден жоғары жүз десе онда инвалид деген шығады енді осы if ифтің блогын біз сурет түрінде қалай болады соны салыстырайық мысалы бізде марк алпыс бес дейді мына жерде старт басталды стартта марк алпыс болды енді бірінші условияны тексереді былай ә, бір тізбекпен кетеді ғой бірінші бірінші иф тексеріледі одан кейін лсиф тексеріледі дегендей маркс елуден кіші ма салыстырады true болса фaiл деп шығады бізде маркс елуден кіші емес елуден үлкен яғни мынаған кірмейді фолс болды фalse болады да келесі шартты тексереді маркс енді елу мен алпыстың арасында жатыр ма осыны салы іздейді маркс елуден үлкен алпыс бестен және алпыстан кіші болу керек бұл алпыстан кіші емес Демек, мына else if-те бізде не болады? False болады да, бұдан кейін келесі if тексереді. Маркс 60-тан үлкен, 65, 60-тан үлкен дұрыс. Және Маркс 70-тен кіші болу керек. Маркс 65, 70-тен кіші ғой. Яғни не болады? Мына бізде блок true болады да, сонда бізде қай жауап шығады? C деген great деген шығады. Яғни 65 деген балл ол біздің кредиттік балмен мындай C дейтін неге бағаға ие түсінікті ғой яғни біріншісін тексереді кірмесе екіншісін тексереді бұда фолс бол үшіншісін тексереді бұда true болса ары қарай тексерудің қажеті жоқ өйткені бірінші бір условие ә, true болса ары қарай тексермейді егер максимумы жүз алпыс бес деп енгізсек мынаусы фолс екіншісі фолс барлығы фолс болады да өйткені міне ә, сексен мен жүздің арасында емес қой жүз алпыс бес соңында else деген инвалид деген ә, сөз ғана шығады мына суретте солай берілген true болса былай орындалады false болса келесін тексереді одан кейін false болса былай келесі тексеріп тексеріп тексері соңында инвалид деген шығады келесі примерді көрейік бізде ә, келесі мысалда char бар group деген және double student average point бар яғни а группаның студенттердің орташа баллы жетпіс те бес дейді енді тексереміз егер иф группа а болса біздің группа а ғой значит тру болады да мұның ішіне кіреді да студенттің 50 елуден кіші болса бізде жетпіс елуден кіші емес яғни yani, значит мына ифқа кірмейді немесе студентвж елу мен және жетпіс бестің арасында болса значит осының арасында ғой жетпіс те бес деген сан мұнда group average between деп мына екі санның арасы деп, деп жазылады қалған ифтарға кірмейді элсқа да лсқа да кірмейді яғни бір ифтің ішіне басқа да бір ифтің блогын осылай жазып қолдануға болады мына мысалда соны көрсеткен сол кезде аутпт бізде average everage деген мынау сөз шығарады елу мен жетпіс бестің арасы деп келесі мысалды көрейік келесі мысалда енді біз сан алдыңғы мысалдарда санды чарды даблды салыстыруды үйрендік келесі мысалда біз буллин арқылы үйренеміз мысалы буллин а тең тru болатын болса біз ифтің ішіне тек қана а деген вариблдың атын жазсақ та жетеді мысалы комментарийға былай жазып қойғанмын бұл деген сөз if of, a тең тең тру яғни а труге тең ба тең емес па деген сөз былай да жазуға болады немесе бізге ыңғайлы болу үшін if просто а деп жазып қоюға болады өйткені бұл бізде не тип буллин буллин тек қана true немесе false қайтарады да сол үшін егер буллин мына жағдайда бізде a true ғой яғни ифтің условиясы орындалады да print a is true дегенге кіреді екіншісінде біз a ны қа өзгертеміз және екіншісі тағы бір ифтің жазылу түрін көрсеткен егер тан кейін тек бір ғана строка мынандай бір операция орындалса система print немесе санға теңестіру және басқа да бір ғана строка болса онда мынандай фигурный скобка ашудың қажеті жоқ бір ғана строка осылай бір линияға жазып кетуберуге болады бізде мұнда in second case a is true деген шықпайды өйткені біздің амыз folse сонда иfқа кірмейді элсқа кіреді да system out дейді да in second case a is false дейді мында тағы бір нәрсені саластырып кетейін мұнда біз system out print ln дегенбіз мында мысалда принт дегенбіз екеуінің айырмашылығы неде принт лн деген мынандай ішіндегі сөзді жазады одан кейін жаңа линияға түседі осыдан кейінгі жазылатын сөздер жаңа линиядан басталады сол кезде принт лн қолданасыңдар ал принт деген Ә, бір линияны бір сөзді шығарады ішіндегі скобканың ішінде одан кейін жаңа линияға түспейді мысалы мына да, жерде a is true in second case деген мына бір линияда былай сақталып қалады бір линияда тұру керек негізі н болған соң жай екі линияға жас, бөліп жаза салған да ә, деген негізі жаңа линияға түспейді так осымен біздің ә, ифқа байланысты ә, мысалдарыңыз мысалдарымыз бітті ә, сіздерге практика ретінде бүкіл лекциядағы кодтардың барлығын копи паст жасау керек бірінші сабақта иntellage idмен жасағандай одан кейін чек аутпос яғни шыққан жауаптары мынау мұндағы шыққан жауаптармен салыстыру керек және бізде ә, сборник задач по программированию деген златопольский деген автордың бір кітап бар ішінде ә, есептер болады сол есептердің жиырма тоғызыншы беттен бастап өздеріңіз шығарып көру керексіздер қазір сабақта пример ретінде бір екі есеп шығарып көрейік бірге одан кейін қалай шығару керек екенін сол жақтан көрсеңіздер болады кітапты ашайық бірінші міне біздің кітабымыз спорник задач по золатопольский 9 29-ші беттен бастауымыз керек 29-ші бет мынау біздің условный оператор деген 28-29. так кітабымыз ашық тұрған кезде inteilge iйдимізді қоса берейік соны тексерейік екі сан берілген дейді сол екі санның ішінде қайсысы үлкен қайсы кіші екенін табуымыз керек дейді онда шығарып көрейік inteilge idміз ашылды lesson екі деген проектті ашайық әр проектке бөлек ә, әр сабаққа бөлек лессн ашқандарың дұрыс бір бірінің үстіне жазбай өйткені ә, біз кодты жаттауымыз кейде қиындау болуы мүмкін сол кезде проектке қайтып сол жақтан ә, есімізге түсіруге керек болады Ө, сол үшін lesson екі деген жаңа проект ашамыз мұнда класын жаңа класс жазамыз мысалы мейн деп так ага. Та, есеп берілген екі сан берілген дейді мысалы мына жерге паблик статик void main деген main метод жазуды ұмытпаймыз мысалы int x тең 15 деп берілген int y тең 20 деп берілген қайсысы үлкен қайсысы кіші екенін ә, табуымыз керек if x үлкен болса y дан онда бізде системал принт x x-тің орнына біз мында x деп жазсақ x тің орнына біз, біздің санымыз барады иә yeah? деп жазсақ болады мына жерге y дейміз мына жерге y, берік. y деп берейік дің саны осы екенін көрсетіп тұру үшін мына жерде x дегенді де берейік осылай икстің орнына мына жерге он бес шығады мұнда а, не шығады отыз шығады Else дейді мынаны көшіреміз да мұнда y y ой мына жерде деген қате жазыппыз ғой x x дейді енді ә, ран жасап тексеріп көрейік былай ран жасап тексеруге болады так ә, бізге жапсақта болады так ә, бұнда бізде компиляция бітті компиляция y 30 отыз бирдан x дейді не үшін Үйткен y бізде 30. Ә, мұнда x айдан үлкен емес қой яғни мына условиямыз фолс болады да келесі лсқа кіріп мына операцияны орындайды т бірінші есепті біттік екінші есепті көрейік екіншісі бір бірімен ұқсас Ұм... так мыналар да ұқсас так мында есептердің барлығы бірдей егер де бірінші есепті түсінгеннен кейін тағы да өздеріңді сынап көргілеің келсе келесі есеп шығарсаңдар болады бірақ біз қазір сабақ болғаннан кішкене басқа да түрлі есептер шығарып көрейік так аха төртте жиырмада мынандай есептейді бізге м және N деген екі сан беріледі дейді М деген сан N санға қалдықсыз бөліне ма бөлінбей ма соны есептеу керек егер қалдықпен бөлінсе қалдық қалдықсыз бөлінсе ә, сол санды шығару керек қалдықпен бөлінсе м на н на целое не делится деген сөз шығару керек ол қалай мысалы былай есепті мен былай шығаратын. мындағы берілгені көшіріп аламын да алдыңғы сабақта өткендей мынандай комментарий қоямын бізде комментарий екі түрлі мына жерде сингл лайн коммент бар және блок деген бар блокқа біз мынандай осылай ашып жауымыз керек яғни мына екі блоктың ішіндегі барлық нәрсе бізде комментарий болып есептеледі мына жерде тек қана осы линия ғана комментариболып есептеледі а менің мындай сөзім үш строкадан тұрғаннан кейін бір сингл лайнға сыймауы мүмкін сол үшін мен блокқа салып шығамын мысалы есептің берілгенін осында жазып аламын осылай иә есептің берілгенін жазғанн соң осы жерде уже кітапқа қарамай осы жерден жасай беруге болады екі сан берді м тең мысалы 30 дейміз Н, н тең мысалы 6 дейміз бізде 36-ға қалдықсыз бөлінеді 5 қой онда бізде қалдықсыз бөлінеді деп ифта ә, шығару керек қалдықсыз бөлінеді деген ә, операцияны ордайтын, тағы бір не бар математикалық функция мысалы м мұнда, н Мұны процент белгісі процент есептемейді бұл м н ға қалдықсыз бөліне ма бөлінбей ме соны есептейді мына жағдайда рес бізге нолге тең не үшін өйткені м ға қалдықсыз бөлінеді егерде мұнда отыз екі десем бізде рес екіге тең болады өйткені отыз екіні алтыға бөлгенде 30 ә, деген сан толығымен алтыға бөлінеді соңында екі деген қалдық қалады сол кезде біздің ресіміз неге тең болады екіге тең болады яғни бір санды келесі санға бөлгенде қанша қалдық қалатынын табу үшін процент белгісін қолданады түсінікті енді салыстырамыз реске екеуін бір біріне процент белгісімен бөліп алдық қалдығын табу үшін енді салыстырамыз егер рес тең тең болса нольге онда бізде не істейді қалдықсыз бөлінеді деген сөз қалдықсыз бөлінеді деп былай жазамыз не дейді аха егер бөлінсе бөлінген санды жазу керек дейді рес дейміз да былай қыламыз элс болса яғни қалдықпен бөлінсе онда мына сөзді шығарсын деген былай басамыз да мында мына сөзді шығарамыз так тағы бір рет тексеріп көреміз дейміз да мына жақта ран жасап көреміз және бұнда if-else есептерін шығарған кезде ә, екі условияда орындалатын тексеру керек мысалы қазіргі условие бойынша бізде ә, мына екінші else-қа кіру керек өйткені 32, 6 қалдықсыз бөлінбейді сол условияда шықты бізде сол жауап енді бізге мындай сандарды өзгерту керек чтобы мына бірінші условияда шығатындай солай тексеріп көруіміз керек та біз дұрыс емес түсініп қалдық мұнда 30 деп өзім қолмен өзгертемін 36 қалдықсыз бөлінеді осында ран жасап ифтің блогын код блогы шығатындай тексеруіміз керек так тағы ран жасадым мына рес тең ноль яғни 36-ға қалдықсыз бөлінеді деген сөз бұл есепті шығардық келесі есеп Ана, является число а число числа б число дейді. Дейді. дейді яғни а б ға бөліне ма дейді қалдықсыз бағанағы пен есептеп табастар. дано натуральное число дейді определить является ана оно четным дейді оканчивается ли она цифра с семеркой дейді яғни мына есепті өзімізге көшіріп аламыз да ә, мұнда жазамыз енді бұны қалай істейміз. четный дейді четный деген сөз ә, четный деген біздегі сөздер бір ғана беріледі тақ сандар тақ сандар және жұп сандар жұп сандар бізде қалдықсыз екке бөлінеді яғни процент екі тең тең болу керек нөлге яғни мұнда м екке бөлген кезде шығатын сан нөль болу керек бұны осылай жасындар болады немесе int rest деп m процент екі деп тексеріп алып кейін rest-ті былай ә, тексеріп қойсындар да болады rest ресті біз басқа да функцияда қолданбағаннан кейін оптимизация ретінде мына функцияны алып не болады, if-тің ішіне жазуға болады егер m2 қалдықсыз бөлінсе онда сан бізде не болады четный болады является четным деп қояйық та мұнда өзіміз санды шығарайық else ә, болса не является четным деген сөзді шығарайық так енді осы тексеріп -тек көреміз Енді осылай есептерді түсініп ә, осылай өздеріңізге практика шығарамыз тек қана лекциядағы есептерді қарап шықсаңдар дұрыс емес түсініп қалуы мүмкінсіңдер да адам есеп шығару барысында қателесуі мүмкін егер қателессе соны жөндеу барысында дұрыс түсінеді немесе дұрыс емес түсінсе қате болады сол кезде басынан қарау керек болады да солай өзімізді не істеуіміз керек тексеруіміз керек отыз является четным дейді мысалы мына жерге отыз үшті қояйық отыз үш бізде тақсан сан яғни элсқа кіру керек иә четный деген жұпсан сан нечетный деген тақсан сан не является дейді отыз үш бізде не является енді б сы Ә, соңғы сан жетіге жетіге тең тең емес екенін есептеуіміз керек оны қалай есептейміз мысалы ұм, бізде бір сан болса инт эн тең он жеті болса егер инт рс тең н процент он десек мысалы нді он жетіні онға бөлген кезде қанша қалдық қалады жеті қалдық қалады иә яғни соңғы санды табу үшін яғни қалдықты табу үшін біз не істейміз процент он дейміз өйткені он жетіні онға бөлген сендерде қалдық жеті қалады ғой сол он тоғызды онға бөлсек қалдық тоғыз қалады жиырманы онға бөлсек қалдық қанша қалады ноль қалады өйткені жиырма онға қалдықсыз бөлінеді солай салыстырамыз мысалы мнар он жеті дейміз міне тексеріп көреміз If res, тең тең болса жетіге немесе алдыңғы есептегідей былай қолдана салайық не істейміз мұнда ә дей саламыз да мұнда так эн дейік қай сан екенін шығарайық не оканчивается дей саламыз так енді тексеріп көреміз біріншісінде мына ифті тексереді келесінде екіншісінде мына ифті не істейді тексереді так не является четнымдейд оканчивается на семерку дейді он жеті енді мына условие кіргенін түсініп тұрмыз егер біз мұнда 18 десек онда не істеу керек мына условиеға кіру керек иә өйткені бірінші условие бізде фолс болады осылай өзіміз тексеріп көруіміз керек егер де біз 18 сегіз деген кезде мына условие кірмесе значит біз не істедік бір моментті дұрыс емес түсіндік деген сөз егер де біз өзіміздің қолымызбен өзгертіп тексеріп егер мына условиемыз шықса яғни значит дұрыс жасап тексеріп жатырмыз деген сөз дұрыс сол біздің результатымыз шықты келесі есеп мында енді екі таңбалы сан беріледі дейді екі таңбалы сан бірінші сан үлкен ба екінші сан үлкен ба бұны енді өздеріңіз табасыздар ә, сол бағана қалдық деген процентпен есептеп солай шығаруға болады мына жерде үш сан беріледі дейді сол үш санды бір бірімен салыстыру керек қайсы үлкен қайсысы кіші қайсысы төмен ә, ә, осы бір есепті шығарайық Так, нам бы нужно еще раз. Так. Ал, не дейді? 3 тан балы. О, 3 сан билет. А, тен, мысалы, 5. Б, тен, мысалы, 7. Интс, тен, мысалы, 8. Енді А, кіші болу керек б дан б кіші болу керек дан осы дұрыс па дұрыс емес осыны тексер дейді немесе б үлкен болу керек адан а үлкен болу керек сдан тура осылай жаза саламыз иф а кіші болса б деп оның ішіне иф б кіші болса с десек онда систем ау пин дейміз да мынаны жаза салайық ис true деп иә мында қараңдар ифтің ішіне if жаздық егерде мұнда басқа да else деп немесе if деп жазбайтын болсақ мына екі условиені бір жерге қосып жіберуге болады мұнда или а кіші болу керк дан немесе б кіші болык с дан деп тұрған жоқ және деп тұр а кіші болеек бдан және б кіші бол дан және деген жерде біз нені қолданамыз and қолданамыз сол кезде мына условияны алып мына екінші условияға қоямыз да мына ифті өшіре салуға болады сол кезде а кіші болу керек дан және б кіші болу керек дан мынау условияда а кіші б дан б кіші значит бізде мынау тру шығу керек else та мнда false болады тексеріп көрек. так is true деді енді мұнда он деп көрек. мысалы а былай Мұнда мында жеті болсын мұнда ал үш болсын 5 кіші 7-тен, бірақ 7 3-тен кісі еме. емес, кіші емес. Яғни мынау біздің шартымыз false болады да, else-қа келеді. Хм, false деген шықты. Яғни біз оны дұрыс түсіндік. Енді оны екінші бұлсын тура осылай шығара салуға мен ойымша болады. Және де қалған есептерді практика жасап, if else-ті түсінгенше, осы практика жасап шықсаңдар, кейбір қиын есептер керек болса былай астына түсе берсеңдер уже не істейді деңгейі жоғарылай бастайды да одан да бонус ретінде көрілдерін келсе мынандай кейбір қиын қиын есептер мынандай таңбамен көрсетіледі бүгінге осы назарларыңызға рахмет